Әлеуметтік салалар бойынша ақпараттарға келсек, Қызылорда облысындағы Төретам кентінде шешілмеген мәселе көп. Жұлдызды қалашық Байқоңырға іргелес орналасқан елді мекен тұрғындары өркениеттен жұрдаймыз деп өкпелі. Кент көшелерінің сұрқы кеткен айнала күл қоқыс. 12 мыңға жуық төретамдықты титықтатқан түйткілді мәселелер қашан шешімін табады. Ауылы аралас, қойы қоралас Байқоңырда қандай проблемалар бар? Бұл туралы өңірдегі әріптесім Ағерке Берікбек қыз айтады. Бұл Төретам кентіндегі орталық көшелердің бірі. Өздеріңіз көріп тұрғандай, күл қоқысқа толы сиырлар жайылып жүр. Біреу айтса, адам сенбейтіндей жағдай. Бірақ дәл осы жерде теміржол вокзалы орналасқан және жақын жерде әкімшілік ғимараты да бар. Тұрғындар бұл қалыпты жағдай дейді. Қоқыс жиналмай, апталап, түгілі айлап алынбай ұзақ жатады. Өткен жылы Төретам кентінің тазалығын 988 мың теңге апта сайынға жиыстып тұрып, тазалауға құтып алған. Бірақ ешқандай жұмыс атқарылмай, ақшаның игеріліп кеткендігі. Биылда және бір көзден 1 412 000 теңгеге тағы да Төретам кентінің тазалығын ұтып алды. Бірақ сонда да істеліп атқан қызметтер, жұмыстар көрінбейді. Кентте 33 көше болса, соның 13-і жөнделген, бірақ оған тұрғындардың көңілі толмайды. Жұмыс шала атқарылған дейді ақсақалдар. Ол шалынған көшенің енінен 1 метрі жоқ, қалыңдығынан 1 сантиметрі жоқ. Оның астына дымда төселінген жоқ, шаңлақтың үстіне асфальт жайып қойды. Ол суменен ағып кетіп жатыр әр жерде, шұқыр-шұқыр болып. Айта берсе, ауылда шешілмей тұрған проблема көп. Мектепте су жоқ, кәріздік жүйе жұмыс істемейді. Электр бағаналар ескіріп істен шығып жатыр. Халық көмір тасып пеш жағады. Тоқ етері төретамдықтар өркениеттің көшіне ілескісі келеді. Ал Байқоңыр қаласындағы қазақстандық кәсіпкерлерге валюталық айналымға қатысты қиындық туып отыр. Мұндағы ресейлік банктер мен салық органы отандық кәсіпкерлерге теңгемен есеп жүргізбейді. Бірақ екі ел бекіткен заңнамада қалада рубль мен теңгенің мәртебесі теңдей деп көрсетілген. Алайда бұл мәселе көп ұзамай шешілуі мүмкін. Байқоңыр қаласы мен Қызылорда облысы әкімдігі келер аптада жауапты орган басшыларымен кездеспек. Сондай-ақ Төретамның проблемалары да назарда. Бұл елді мекенді Байқоңырдан бөліп қарауға болмайды. Жыл сайын Ресей тарапы 115 миллион теңге осы Қазақстанға төлеп отыр. Соның бір бөлігін осы Байқоңыр мен Төретам аққайға бөліну мәселесін қойылды. Ол мәселесі предварительно алдын ала қазір ешкім жоқ деп атқан жоқ. Біз енді сенімдеміз, оның шешімі табылады дегенде. Қарыштайлақта 75 мың халық тұрады, соның 53 мыңы қазақстандық. Қаланы дамыту тұжырымдамасына сәйкес бірінші кезекте сол азаматтардың шешілмеген мәселелер реттеледі. Ал іргедегі Төретам мен Ақай ауылы алдағы уақытта жұлдызды қалашықтың құрамына кіріп, мөлтек аудандарға айналуы әбден мүмкін. Қызылордадан Ағерке Берікбек қызы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.